Атазаң тәуелсіздіктің берік тұғыры, атазаң ынтымақ ұйытқысы, атазаң аталар аманаты, кешегі Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, тәукенің жеті жарғысының жалғасы заңды мұрагері. Конституциямызға 25 жыл құтты болсын. Амандықтарыңызды тілеймін, аптаның басты жаңалықтарымен тілші де тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Қазақстан Республикасының Конституциясына 25 жыл еңбегі еріндер марапатталды. Жаңа орынбасар, жас орынбасар Рустам Алпысбаев облыс әкімінің орынбасары қызметіне тағайындалды. Қамданған қапы қалмайды. Коронавирустың екінші толқынының алдын алу шаралары жүріп жатыр. Мемлекеттік бағдарламалар жұмыс үстінде. Облыста бастау бизнес еңбек жобалары нәтижелі. Ирригация жүйесі жаңғырып жатыр. Су шаруашылығындағы ілкімді істерге пресс-тур ұйымдастырылды. Жетісу ұжымы себепкер болды. Қарекет қоры көмегімен тағы бір отбасы үйлі болды. Азаны бар ел азбайды. Талдықорғанда 7-ші мешіт құрылысы жүріп жатыр. Тәуелсіздігіміздің берік тұғыры, ынтымағы ұйытқысы ата заңымызға бүгін 25 жыл. Ұлт үшін ұлы күннің бірі. Қазақстан халқы бір тұтас таңдау жасаған ұлы бетбұрыс күні. 1995 жыл, 30 тамыз, ескі мен жаңа тоқайласқан алмағайып кезең. Халқымыз барша әлемге бірлігімен даналығын көрсетті, бүкіл халықтық референдум өткізіп, конституциямызды бекітті. Ширек ғасыр ішінде еліміздің басты құжаты жасампаздық пен ілгерілеудің басты кепіліне айналды. 25 жыл айрықша дата. Барша қазақстандықтарды айтулы күнмен ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев құттықтады, ақжарма тілегін жолдады. Қазақстан конституциясында әлемдік құқықтық ойдың озық жетістіктерімен ұштасқан қазақ халқының сан ғасырлық бай тәжірибесі және даналығы көрініс тапқан. Ата заңымыз алдағы уақытта да мемлекетіміздің саяси және экономикалық тұрғыдан табысты дамуының айнымас кепілі боларына сенімдімін. Баршаңызды Қазақстан Республикасы конституциясының 25 жылдығымен құттықтаймын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Еңбек еленуімен құнды. Қазақстан Республикасы конституциясының 25 жылдығына орай республика бойынша ел дамуына сүбелі үлес қосқандар марапатталды. Мерейлі тізімде жетісулық 650 азамат бар. Аймақ өркендеуіне ырыс ынтымағына ерен үлес қосып жүргендер. Бір тобына тиісті медальдарын Алматы облысының әкімі Амандық Баталов өзі табыстады. Ешкімге бойысынбай азат болып тірлік кешуден асқан бақыт жоқ шығар сірә. Қазақтың осы бақытқа жетіп, төл заңын қабылдағалы ширек ғасыр. Конституция қос 10 жылдықта елдігімізді айқындап, саяси көкжиегімізді кеңейтті. Кешегі Есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы, әз тәукенің жеті жарғысынан бастау алған басты құжат. Бүгінде онымен әр қазақ баласы мақтанады. Ата заңым айбыным деп мақтанышпен айтады. Жиында оның мән-маңызын облыс әкімі айшықтап кетті. Амандық Баталов жиылғандарды мерекемен құттықтады, лебізін білдірді. Конституцияның арқасында қаншама халық өмір өсіп, жағдайлары дұрыстап, асманай ең үлкен заңымыз біздің. Для того, чтобы эту конституцию приняли, елбасы огромную работу проделал. Он несколько раз пересматривался, вы знаете. Конституция күні қарсаңында 650-ден аса жетісулық мерекелік медальді кеудесіне тақты. 20-ға жуығы бүгін төрге шығып, марапаттарын облыс әкімі қолынан алды. Қатарында облыстың ардагерлер кеңесінің төрағасы Ермек Келемсейіт, Көксу аудандық аурухана дәрігері Зілиха Қаңлыбайқызы, текелілік ұлағатты ұстаз Гүлмира Өтеповалар бар. Алғашқы марапатым көңіл күйім жақсы. Рахмет. Көркейту саласында жұмыс жасаймын. Қалалық. Сонда шебермін. 10 жыл болды көргелі істегенмін. Бұл күні мәдениет қызметкерлерінің жұлдызы тіптен жанды. Саланың үш бірдей қызметкері облыстың құрметті азаматы атанды. Серік Нұрқалық, Ғалия Темірбаева, Әлихан Ыдырышевалар сынды театр тарландарының кеудесінде енді бұл медаль жарқырап жүретінін болады. Осындай керемет мерекеге жиналып отырған Амандық Ғабасұлы
Бүгін біз үшін ерекше марапат болды. Өткені бұйыл мұнау біздің Алматы облысындағы Бекен Римов атындағы театрына 45 жыл. Театрымызға өнер адамдарына, жаңыз театр саласында емес басқа да ұжымдарды бәріне көмек жасап атырсыз. Жақсылықта кездесейік. Рахмет сізге, Алматы қаласы. Сондай-ақ ауылдық, аудандық өнер ұжымдары да бір-бір марапат алып, марқайып қайтты. Оларға үздік мәдениет үйі, үздік кітапхана, үздік музей, үздік халық театры аталымдары бойынша 200 мың теңгелік қаржылай сыйлық табысталды. Соңғысын Мұқыры халық театры иеленді. Мінекей, біздің театрымыз мынадай үздік халық театры деген атаққа ие болып жатыр. Коллективіме, жалпы осы облыс басшыларына, аудан басшыларына өстіп еңбегімізді бағалап жатқан шексіз алғысымызды жолдаймыз. Бізді әрқашан қолдап жүреді, қолдап отырады. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Кадрлық өзгерістер Алматы облысы әкімінің орынбасары тағайындалды. Бұл қызметке Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігі келісімімен Рустам Әлиұлы лайық деп танылды. Рустам Алпысбаев 1984 жылы туған. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің түлегі. Бакалавр, магистратура, докторантураны аталған жоғары оқу орнында бітірген. Философия ғылымдарының докторы, бірқатар ғылыми зерттеу кітаптарының авторы. Орта Азия мен Кавказдағы зерттеу журналында Қазақстанның ресми өкілі ретінде қызмет етті. Сондай-ақ Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде экономика саласында білім алды. Еңбек жолын Алматы қаласында «Деловая неделя» газетінің тілшісі болып бастаған. Фрилансер, бөлім редакторы, оқытушы, бас редактордың орынбасары сынды қызметтер атқарды. Ескелді ауданындағы Қайнарлы ауылында әкім болды. Ал аталған тағайындауға дейін ол өңірдегі ішкі саясат басқармасының басшысы қызметінде болды. Енді Рустам Алпысбаев аймақтың білім, жастар саясаты, тіл, ассамблея және мәдениет сынды тағы да бірнеше саласына жауапты болады. Алматы облысы жастар саясат орталығының басшысы болды. И вот 4 года работает ішкі саясат басқармасының басшысы болып жұмыс істеді. Показалось, я неплохо. Поэтому такое решение, и я подписал. Жиыннан кейін облыс әкімі орынбасарын жаңа жұмыс орнымен таныстырды. Сәттілік тіледі, сенім білдірді. Өз кезегінде Рустам Әли өзіне тапсырылған салаларды дамытуға күш салатындығын айтты. Отандық ғалымдар жарады. COVID-19-ға қарсы әзірлеген вакциналары жарамды болып шықты. Қазақстандық екі препарат дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тізіміне алынды. Енді елімізде биофармацевтикалық зауыт салынып жатыр. Өнімдері корона індетке тәуелділіктен арашаламақ. Келмей-ақ қойсын, бірақ қамданған қапы қалмайды деген корона індеттің екінші толқынына дайындық қызу. Бұл мақсатқа қазынадан 6,5 миллиард теңге бөлінді. Аталған қаржы емдеу мекемелерінің материалдық техникалық базасын нығайтуға, қажетті құрал жабдықтарды сатып алуға жұмсалады. Аптада Амандық Баталып арнайы кеңес өткізді. Әзірлік шараларын жан-жақты пысықтады. Жиында алдымен облыстағы епитахуал сараланды. Әкім орынбасары Батыржан Байжұманов ақпарынша, бүгінгі күні өңірде коронавирус пен пневмония көрсеткіші айтарлықтай төмендеген. Ауруханаларда 42 адам COVID-19, тағы 401 адам пневмониядан ем қабылдап жатыр. Екінші толқынға дайындық кезеңінде ауруханалардың материалдық техникалық базасына жетті көңіл бөлінген. Әрбір емдеу мекемесінде ИВЛ рентген аппараттары, концентратор сатып алынады. Қосымша 140 жедел жәрдем көлігін сатып алуда жоспарда бар. Екі айлық қор болатын дәрі-дәрмекке де тапсырыс берілген. Парацетамол барлық жерде бар, одан проблема жоқ. Ал аспиринге келсек, кей жерлерде жоқ. Себебі қазір жұрт қыстың қамын жасап, көксөк тұздап жатыр. Сол себепті көптеп алуда. Бірақ тауар жеткізушілер күнделікті дәріханаларға жеткізіп жатыр. Дәрі-дәрмек тап қазір қат болып тұрған жоқ.
енді дәрі-дәрмек тапшылығы болмайды. Ол үшін жергілікті атқарушы орган, ең ірі дистрибьютор, Инкар жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен меморандумға отырмақ. Мақсат тұрақтандыру қорын құрып, өңір дәріханаларын толық препараттармен қамту. Бұл іске Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы сеп болады. 500 миллион теңгеге дейін жеңілдетілген несиелендіру дәрі-дәрмек пен медициналық керек-жарақ тапшылығын жояды. 588 миллион теңге үкімет қаржысына маска, медициналық қолғап пен арнай киім сатып алынған. Індетті ауыздықтауда Талдықорғандағы көпсалалы аурухана мен Алматыдағы облыстық көпсалалы клиникалық аурухана негізгі екі орталық болады. Сондықтан әкім қос нысанда емдеуге қажеттіліктерді толығымен анықтап, толтыруға тапсырма берді. Екі центрді полностью как оснастить. Понял. Именно по подготовке ко второй. Сколько будет палат, вот, как они будут оснащены, сколько оборудования, все расписать это. Все достаточным количеством мы вам дали. И деньги дали, и все дали. Бәрін жағдайларын жасаватырмыз. Тестілеу санын да арттыру қажет. Қазір кезде өңірде 8 ПЦР зертхана жұмыс істеп тұр. Оларда тәулігіне 1500 зерттеу жүргізілсе, алдағы уақытта бұл көрсеткіш 3500-ға жеткізіледі. Және бір жаңалық, Талдықорғанда таяуда жаңа инфекциялық аурухана қолданысқа беріледі. Емханаға қажетті 143 маман жұмыспен қамту орталықтары арқылы тартылады. Қалғаны медициналық ұйымдардан жұмылдырылмақ. Кадр мәселесінде әкім медициналық жоғары оқу орындарынан студенттерді тарту қажеттігін айтты. Амандық Баталов мықты кәсіби маман топтастырғанда ғана індетке төтеп беретінін жеткізді. Главная задача – минимизировать это заражение. А самая главная наша задача – уметь лечить и уменьшить смертность. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Өңірде ковидпен ауырған науқастар азайды. Осыған байланысты 9 провизорлық стационар жабылды. Олар Талдықорған, Текелі қаласы мен Ескелді Көксу аудандарындағы мекемелер. Әйтсе де ұжымдары қамсыз отырмақ емес. Жаман айтпай жақсы жоқ. Пандемияның екінші толқыны бастала қалса, қайта іске қосылуға даяр. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Өмірзақ Ниязбековтің мәліметінше, бұл жағдайға өңір қызу дайындық үстінде. 2 айға жетерлік дәрі-дәрмек қоры жинақталған. Қосымша 50 миллион теңгеге қажетті препараттарға тапсырыс беріліпті. Айтуынша, өңірде 700-ден артық оттегі концентраторы бар. Өкпені жасанды желдету аппаратын 500-ден асыру жоспарда. Денсаулық сақтау министрлігі қолдауымен 119 аппарат тағы да әкелінбек. Соғыста да тіршілік тоқтамаған, пандемия тұсында да әлеуметтік экономикалық маңызды жұмыстар еш ақсамауы тиіс. Аптада аппарат жиынын өткізген Амандық Баталов осылай деді. Кеңесте егін орағы, жаңа оқу жылына, жылыту маусымына дайындық, мемлекеттік бағдарламалар орындалысы сараланды. Жауапты тұлғалардан ақпар алынды, нұсқау тапсырмалар берілді. Пандемия салдарынан көптеген адамдар жұмыссыз қалды. Шағын бизнес нысандарының жұмысына ерекше залал келді. Өңірдің ғана емес, бүкіл ел экономикасына өзіндік зиянын тигізді. Сондықтан біз әр бөлінген қаржының тиынына дейін тиімді қолдана білуіміз қажет. Жол құрылысы, салынып жатқан емхана сапалы болуы қажет. Әкім жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша салынып, қайта жаңғыртылып жатқан нысандар жайында назардан тыс қалдырмады. Оқу жылы қашықтықтан басталса да, уақытылы жұмысты аяқтауға тапсырма берді. Алайда елдегі эпидахуалға байланысты жұмыс күші жеткіліксіз. Сондықтан кейбір мектеп құрылысы 42-тің 20-сына дейін жалғаспақ. Жиында талқыланған тағы бір мәселе онлайн оқу жылына дайындық жайы. Биыл республика мен ел бюджетінен 12,5 миллиард теңгеге электрондық қажеттіліктер алынады. 5500 компьютер, 7500 планшет және 60000 ноутбук сатып алу жоспарда. Полный объем до 10 сентября планируем. Электронды құрылғылардың жеткізілуі толықтай 10-42-те аяқталуы тиіс. Қазір біз 4 компаниямен келісім жасадық. Ал штаттық режимде 138 мектеп жұмыс істейтін болады. Сондай ақ қосымша 2 мектепті штаттық режимде қосу бойынша білім министрлігіне өтініш білдірдік. Қарастырылып жатыр. Ауыл шаруашылығы, күзгі жиын терінге дайындық жайы, ауқымды салаға басымдықта бөлек. Жауапты сала маманының айтуынша, биылғы өнім құрғақшылыққа қарамастан жақсы болады. Себебі су мәселесі толықтай шешімін тапқан. Өңірдегі қант қызылшасын қабылдау нысандары дайындық үстінде. Ақсу қант зауытында құрылыс жүріп жатыр. 25-ші қыркүйектен бастап тәтті түбірді қабылдауға дайын болады, дейді Серік Мелісұлы.
Мен Ескелді және Көксу аудандағы барлық шаруалармен кездестім. Бұл аймақтарда өнім шығымы жақсы, былтырғыдан аз емес. Алайда өңір аймақтар арасында Сарқан мен Алакөлдегі егін шығымы төмен. Атқарылар іске жауапкершілікпен қарау басты талап. Өңір басшысы сала жетекшілеріне басталған жұмыстардың межелі уақытта сапалы аяқталуын қатаң қадағалауды тапсырды. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Ештен кеш жақсы, ескірген су жүйелері жаңғыртыла бастады ел бойынша. Алматы облысында, мәселен, 30,5 мыңнан аса шақырым арығатыздар қалпына келтірілмек. Гидротехникалық нысандар жаңармақ. Бұл мақсатқа Ислам Даму Банкі тарапынан 19 миллиард теңге бөлінгені мәлім. Келер жылдан бастап жетісулық 7,5 мыңдай шаруа арық суынан тапшылық көрмеуі тиіс. Биыл жасыратыны жоқ, су тапшы болды. Ауа райы да қолайсыздық туғызды. Ендігі жылы бұйыртса, есесін қайырамыз дейді. Саладағылар. Қызылағаш су қоймасына 42 миллион текше метр су сияды. Биыл мамандар сол көлемнің жартысын толтырды. 700 гектар алқап суғарылды. Бұл Ақсу ауданындағы Қызылағаш, Ақтоған, Көлтабан ауылдарын қамтыды. Мамандардың ақпарынша, бөгет құрылысы 90-да аяқталады. Толық іске қосылса, аумақтағы 8 мың гектар жер қамтылады. Мұндан бөлек жауаптылар аймақтағы суармалы жер көлемін ұлғайтуды көздеп отыр. Оған бөлек жоба дайындалған. 8 миллиардтан асады. 5300 гектар жаңа жер қосылады. Мына массив бойынша проект дайын тұр бүгінгі. Енді облыс акиматы өзі ол вопросымен нетіп жатыр, заниматься етіп жатыр. Бұйырса, ендігі жылы проект возможно кіретін шығар. Ақсулық шаруалардың дені қант қылшасы және соя өсірумен айналысады. Шаруашылықтарды қазір суару жұмысы кезең-кезеңмен жүргізіліп жатыр. Фермерлер платинадан аққан тіршілік нәрінің қызығын көруде. Биылғы қуаншылыққа қарамастан олар мол өнім аламыз деген сенімде. Мәселен, су бөгетінен басқа аймақтағы ирригация жұмысы да қызу. Ескірген және қараусыз қалған арықтар мен су жүйелері қайта қалыпқа келтірілуде. Бүгінде 111 канал тазартылып, 13 мыңнан аса гектар аумақ сумен қамтылған. Біз шаруашылықта 200 гектар суармалы жер бар. Оның 120 гектар қант қылшасы себеміз. Қазіргі күзге жақсы өнім күтіліп отырмыз. Себебі уақытында бар технология жасалды, суармалы жерлер уақытында суарылды. Қазіргі бір қуанышты жағдай бізге Ислам Банк арқылы каналдарымыз жасап беріп отыр, Тамас фирмасы. Содан бері су алу жақсарды. Ислам Банк бойынша 5 миллиардтың үстінде ақша қаржы бөлінген. Ақсу өндірістік учаскесі 679 шаруашылықпен келісімшартқа отырған 13400 гектар жерде сумен қамтимыз. 11548 гектар сонда осы жұмыстар жүргізілгеннен кейін айналымға қайтадан қосылады. Биыл ауа райы қолайсыз болды. Ескелділік шаруалардың егіндері күйіп кете жаздады. Соя, жүгері, картоп өсіруді кәсіп еткен фермерлер шығынға батудың алдын алды. Жергілікті мамандарға жүгінген сала қызметкерлері мәселені уақытылы шешкеннің арқасында 95% өнімді аман сақтап қалды. Бұл аумақта қазір су жүйелері жаңартылып жатыр. Суды ысырапсыз діттеген аумаққа жеткізу үшін бетоннан жасалған су лотоктары орнатылуда. Шамамен 150 су құрылғысы ауыстырылып, көпір жолдары қайта жаңғырды. Қазір 12 мың гектар алқап тіршілік нәрін кедергісіз пайдалануда. Енді қазір уақытта мына 3-ші суын суарып жатырмыз. Сояның, қылшаның 5-ші суы жүріп жатыр. Осы суларды бітіргеннен кейін енді мына сентябрь айында сояның суы тоқтайды. Қылшадан әлі тағы да бір 2-3 полип береміз деп ойлап отырмыз. Бас жағында болмағанымен де қазір уақытта толық суменен обеспечені болдық енді қазір. Өңірдегі ирригация жұмысына Ислам Даму Банкі қаржылай қолдау көрсетіп отыр. 18,9 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаражатқа облыстағы 35 мыңнан аса гектар аумақ қайта қалыпқа келтірілмек. Жалпы су жүйелерінің жаңартылуы шаруалар істерін ілгерілетпек. Су шаруашылық мамандары биыл 15 мамырдан бастап тіршілік нәрін таратқан. Қуаншылық салдарынан суға сұраныс былтырғымен салыстырғанда жоғары дейді жауаптылар. Шілде айының 10 мен 20 аралығында су өте аз көлемде өзендерге келді. Сол себептен 24 сағат су алу ұйымдастырып, Алматы филиалы мен Қаратал ауданында Қаратал бөгетінің суын бөгеу арқылы Үштөбе каналы мен Кіші Кәлпек каналына суды көтеріп бердік. Жалпы қазір
бір ай көлемі болды, судың жағдайы дұрысталды. Көксу аудандағы платинасы қайта жаңғыртудан өтіп жатыр. Жаңа каналдары қойылып, ескірген жүйелер ауыстырылуда. Су қоймасы көлемі артып, тарату жылдамдығы көбеюде. Қазір осы бөгеттен су алуға мыңға жоқ шаруа келісім шартқа отырған. Бүгінде 14 мыңнан аса гектар аумақ тіршілік нәрімен қамтылды. Жалпы бұл жұмыспен қамту жол картасы жобасы негізінде жүзеге асқан. Су жүйелерінің жаңғырту бағдарламасымен өңірімізде 4 жоба іске асып жатыр. Көксу, Памфилов, Қаратал аудандағы платиналар ретке келтірілуде. Сонымен қатар Талдорандағы суару жұмысы қайта жанданбақ. 1500 гектар жеріндегі жүйелер жөнделеді. Суармалы 700 гектар алқап жақсаратын болады. Мадина Берқызы, Абылай Құттықпай, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Жарты ғасырдан кейін қайта жаңғыртылып жатыр. Алматы облысындағы Көксу су бөгеті қалпына келтірілуде. 1963 жылы салынған құрылыс нысаны бұған дейін бірде-бір рет жөндеу көрмеген. Биыл республикалық бюджеттен 515 миллион теңге бөлініп, жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жаңартылуда. Жаңа каналдың құрылысы күзде егістік алқаптарға су беру тоқтатылғанда басталады. Оған дейін тоспаның жанындағы су ағарды салу шаруасы атқарылады. Мұндағы құрылыс жұмыстарына 100 шақты адам тартылған. Мердігерлер нысанды жыл соңына дейін пайдалануға беруді жоспарлап отыр. Жаңа кейіпке енетін тоспаның жалпы ұзындығы 60 метр, биіктігі 6-8 метр. Қоймада 539 текше метр су сақтауға мүмкіндік бар. Қазір Көксу ауданында 13800 гектар жер суарып отырмыз. Енді мына ескі платинаның жіберу қабілеті 38,5 куб секундына. Бұрынғы кезде жабық түрде су алынған. Қазіргі уақытта жасалып жатқан проекті ашық түрде болады. Заманына қарай амалы, бастау бизнес кәсіпкерлік курстары тоқтаған жоқ. Онлайн форматқа көшкен бір айлық курс бизнес негіздерін қалайды жанашыр жоба. Қатысып қайтарымсыз грант ұтып жатқандар баршылық. Кімдер қалай қатыса алады? Құрманжан Қасымжанұлы біліп қайтты. Бизнес бастау жобасына қатысып, өз кәсібін өркендеткендердің бірі Әсет Нұртайұлы. Өтеген Батыр кентінде тұрады. Былтыр жыл басында аталмыш курсқа қатысып, сертификат алған. Осыдан кейін өзі ашып келген шағын фотосалонының жанына өзге де қызмет түрлерін қосуды жоспарлапты. Сөйтіп, Атамекен кәсіпкерлік палатасының қолдауына қол жеткізіп, ойға алғанын жүзеге асырған. Атамекеннен 6% 6 миллион несие алдық біз. Сол несиеге осы аппарат алдық, осы аппарат кең форматта печат етеді. Осы аппарат алып жұмыс жасап жатырмыз. Карантин болған жағдайдың өзінде де шүкір жұмыс жасадық. Бірақ клиент азайды, соған қарамастан жұмыс жасап жатырмыз. Атамекенге рахмет осы жобаға. Әсі әлгері жүрген етітірі азамат бүгінде үш бағытта өз жұмысын жүргізіп отыр. Бірі фотомен видео түсіру болса, екінші бағыт кең форматтағы көшірме аппаратының көмегімен әр түрлі баннерлер мен портреттер, фотомозаикілер, шақыру билеттер, визитка мен жарнамалық тақташалар дейсіз бе, бәрі қамтылады. Ал соңғы бағыт карантин басталып, өзге шаруа саябырсығанда асхана ашып тамақтандыру кәсібінде қолға алған. Сөйтіп, жанұя мүшелерін қосқанда 20 шақты адамды жұмыспен қамтып отыр. Енді карантин кезінде адамдардың бәрі тамақ ішеді. Біздің фотовидеомыз тоқтаса да, енді типография жай-жай жұмыс істеді. Тамақпен болғанда біз кафе аштық. 3 ай болды жұмыс жасап жатыр. Бесплатная доставка, үйге дейін жеткізіп, до двери ғой. Іле ауданы бойынша бастау бизнес курстары көп кәсіпкерге қолдау болды. Өңірде 2017 жылдан бері игі жобаның игілігін көргендер аз емес. 700 адам оқыды. Бізде оның ішінде 300 адамы, мысалға 300-200 адамы мысалға несие қаражатымен қаржыландырылса, 100-ден астам кәсіпкер олар мемлекеттік грант алды. Ал қайтарымсыз грантты қалай ұтып алды дейсіз ғой. Алдымен аталмыш курстың сертификатын аласыз. Одан кейін ұтымды бизнес жоспарыңызды ұсынасыз. Сөйтіп, көлемі 500 мың теңгеден асатын қайтарымсыз грант ұтып аласыз. 2020 жылы бізде 13 адам бастау бизнесті тәмамдағаннан кейін 13 адамдай мемлекеттік грант ұтып алды. 556 мың теңге шамасында грант алып отыр. 170 миллион теңгеге шейін кәсіпкерлер осындай қаражатқа ие болды, несиеге ие болды. Соның ішінде біздің мына қайтарымсыз гранттар және де басқа
мемлекеттік көмектер. Бір айта кетерлігі, бүгінде Іле ауданы бойынша 120 адам аталмыш курс бойынша өз оқуларын онлайн түрде жалғастырып жатыр. Ал оқуға ниеттілер болса, әлі де мүмкіндіктері бар, дейді сала мамандары. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Еңбек бағдарламасы да жұмыс үстінде. Мәселен, Ескелді ауданында жыл басынан 400 азаматқа кәсіпкерліктің қырсыры үйретілді. Оның 100-ге жуығы 500 000 теңге көлемінде қайтарымсыз қолдау қаражатына қол жеткізді. Ұсынған жобасы ұтымды танылғандардың бірі Қуанышбек Жанатбек. Қуаныш Жанатбек көппалалы әке. Ұзақ жыл тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласында қытай тілінен аудармашы болып қызмет еткен. Десе де жеке кәсіп ашу көптен ойында жүріпті. Көктемде аудандық жұмыспен қамту орталығына жүгініп, бизнес бастау курсына қатысқан. Қысқа мерзімді оқудан кейін жобасын ұсынып, 505 000 теңге қайтарымсыз грант ұтыпты. Бағдарлама бізге өте тиімді болды мынандай жұмыс жоқ кезде. Семьялық кірісімізді неғұрлым жақсы жоғарылатты. Бір биеден күніне 8 келдей саумал алып тұрмыз, соғы алтында өтіп тұр. Өшіретте адамдар әзіргі мұна карантин жағдайында, әзіргі мұнандай қысылтаян кезде тіпті де қажеттілікті қанағаттандыра алмай тұрмыз. Осы кәсіпті, бұл енді ата кәсіп, жалпы кім көрінген істеп кете алатын кәсіп деп ойлаймын. Мемлекет берген қаражатқа жеке кәсіпкер бір бие байлап, жем шөбін сатып алған. Кейіннен сүтін сауып, қымыз саумал сатты. Азынаулақ қаржы жинап бір басты екеу еткен. Кәсіпкер алда тағы да бірнеше жыл қалып шаруашылықты кеңейтсем дейді. Жалпы жыл басынан Бауыржан секілді 90 ескелілік азамат қайтарымсыз грантқа ие болған. Жұмыспен қамту орталығы мамандарының айтуынша, бизнесті бастаймын деген әр жұмыссыз азаматқа мемлекеттен қолдау зор. Сосын бастау бизнес оқуға Атамекен кәсіпкерлік палатасына 147 адам жіберілді. Бүгінгі күні 78 адам оқуларын бітіріп, сертификаттарын қолдарына алды. Айта кетейік, жыл басынан ауданда еңбек бағдарламасымен 400-ге жуық адам мемлекеттік қолдауға ие болған. Олардың ішінде стартап жобалары үшін жалпы 50 миллион теңге қайтарымсыз грант берілген. Амина Құдайберген, Айнұр Мейірханова, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Бәрі де ел игілігі үшін. Алматы облысында 9-шы сервистік әкімдік ашылды. Жаңа мекеме Үшарал қаласында. Енді жұрт аудан орталығындағы әр мекемеге сабылмай, бар жұмысын бір жерден бітіре алады. Жергілікті тұрғындар қуанып жатыр. Енді шаралдықтар әр кеңсеге бір сабылып жүрмейді. Алтындай уақыттарында нөмдейтін болады. Мына жаңадан ашылған сервистік әкімдікте олар 50-ден астам мемлекеттік қызмет түрін алады. Яғни бұл 80%. Мұнда жұмыстар электронды форматта жүзеге асырылады. Жаңадан ашылған мекемеге алғаш боп аяқ басқандардың бірі Айзада Шыңғыс қызы. Баласын балабақша кезегіне қоюға келіпті. Бұл жердегі жұмыс халық үшін өте ыңғайлы. Барлық жұмысыңды бір тереземен реттеп кетуге болады екен. Бұл жерде өте жақсы қызмет көрсетіп жатыр. Үлкен рахмет, халық риза болады деген ойдамын. Аталған мекеменің ашылуына облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басқармасының өкілдері арнайы келді. Жұмыс барысымен танысып, көпшілік пікірін тыңдады. Жалпы сервистік әкімдіктегі жұмыстар ашық форматта жүргізіледі. Мамандар бұл арқылы жемқорлықтың алдын алуға болатынын айтады. Бұл жерде аудан тұрғындары үшін 7 қызметкер жұмыс істейді. Карантиндік талаптардың сақталуы да жіті қадағаланады. Бұл жерде біздің қойған талаптарға сәйкес барлығы орындалған, яғни теледидар қойылған, бұл жерде жаңа тиісті роликтерді жемқорлыққа қарсы жалпы түсіндіру жұмыстарын жүргізу үшін өз-өзіне қызмет көрсету бұрыштары орналастырған екен. Мына инвалидтерге де арнайы жаңағы өзінің бәрін жасалған жұмысы. Содан кейін мынау диспансер бар екен. Отыратын орындықтары барлығы өте біздің қойған критерийге сәйкес келеді екен. Болашақта бұл халық үшін жасалып жатқан дүние. Мемлекетіміздің негізгі байлығы халық қой, сондықтан да халыққа қызмет көрсету ол бірінші кезекте тұру керек. Осы Алакөл ауданының басшыларының мына бюджеттен тыс қаржыстау осындай халыққа қызмет көрсету орталығын ашып жатқан ол нұр үстіне нұр деп айтуға болады. Осы салада біздің облыста үлкен көп жұмыстар жасалынып жатыр. Осыдан бір 7-8 ай бұрын Үштөбеде осындай орталық ашылғанда біз өте қуанған болатынбыз. Қазір енді бұл Қарасай ауданында да бар. Талдықорғанда да бар.
Айта кетей, қызметтік әкімдіктердің ашылуы президенттің халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыруға негізделген. Жыл соңына дейін осындай кеңселер облыстағы барлық қала мен аудан орталығында ашылмақ. Шара аясында аудандық әкімдікте жиын өтті. Онда облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаменттің жыл көлемінде атқарған жұмыстары пысықталды. Медет Жұмабай, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Онлайн қызмет оңтайлы. Жетісулық 50 мыңнан аса тұрғын электронды анықтама алатын мобильді азаматтар базасына тіркелген. Жаңа жағдайларға байланысты халыққа қызмет көрсету орталықтары да жаңаша қызмет ете бастады. Халыққа тиімді тұстары көп. Азаматтарға онлайн қызметті көрсетіліп, уақытты оңтайлы пайдалануға мүмкіндік беретін қызметкерлер мына кол орталықта отырады. Бұрындары мұндай операторлар орталықтандырылған мекемеде ғана қызмет көрсететін. Елде пандемия басталғалы өңір аймақтарында кеңселер ашылды. Себебі халыққа қызмет көрсету орталығындағы құжаттардың 80% электронды түрде беріледі. Біздің облыс бойынша 77 қызметкер жұмыс атқарып жатыр. Айта кететін болсақ, атап карантин режимі кезінде осы бірыңғай байланыс кол орталығында күніне 3000-нан астам қоңырау қабылдайтын болсақ, қазіргі таңда карантин режимі тоқтағаннан кейін аптасына 3000-нан астам қоңырау ғана қабылдайды. Соңғы 5 айда халықтың электронды сауаттылығы артты. Басым бөлігі ЕГОВ портал арқылы анықтама алуға дағдыланды. Мәселен, бір ғана Мөлдір Тілеуханқызы күнделікті 150 тұрғынмен тілдеседі. Оларға қажетті құжатын алуға жәрдем береді. Эцепын алу жолдарын біз түсіндіреміз. Елдер оны қалай кіру керекен, қалай тіркелу керекен, біз видеокамерамен ол кісілермен сөйлесіп, оның бәрін біздің тұрғылықты адамдарға айтып отырамыз, түсіндіріп отырамыз. Және де қазір көп сұрайтын, мысалы, мектеп басталып жатыр ғой. Атында үйі болуы, болмауы, ата-анасына, өзіне осы, мысалы, осы справкаларды қалай алу жолдары болып жатыр. Соның бәрін біз көрсетеміз, айтамыз, көмектесеміз. Жалпы халыққа қызмет көрсету орталығында 700-ден аса қызмет көрсетіледі. Олардың тек 106 түрдегі құжаты орталыққа келуді талап етеді. Қалғаны электронды түрде жүзеге асады. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Білім саласынан жас маман жобасы жаңғыру мен жаңаруды көздейді. Алматы облысында атаулы бағдарлама аясында оқу орындарының техникалық мүмкіндігі еселене түсті. Колледждер базасы заманауи қондырғы құрылғы және ақылды роботтармен толығып жатыр. Привет, я Мау. Я не могу соединиться с сетью. Предупреждение. Жаңарып жаңғырған оқу орнының бірі Талдықорған жоғары политехникалық колледжі. Мұнда географиялық дизайн, үшті модельдеу, веб-дизайн және әзірлеу сынды мамандық студенттерінің оқу мүмкіндіктері еселенді. Ұстаздар құрамының біліктілігі жетілдіріліп, түрлі үшті форматтағы компьютерлік қондырғы және заманауи жапондық роботтар сатып алынды. Талдықорған политехникалық колледжі 4 үлкен мамандық бойынша, оның ішінде 11 біліктілігі бойынша, Талдықорған агротехникалық колледжі 2 мамандық бойынша, қалған 3 колледж бір-бір мамандықтар бойынша құзыреттілік орталықтар ашады. Бәрі сапалы, ең бастысы бұлардың бәрі WorldSkills стандарттарының талаптарына сәйкес келеді. Осындай тамақтарды пісіруге болады. Ішінде майсыз да өзім жаңағы өз сөрінде пісе болады. Кәсіби аспаз мамандарды даярлайтын білім мекемесі бұл Талдықорған шаһарындағы мына сервис және технология колледжі. Толыққанды жабдықталған бұл нысанда аспаздар үшін қажеттінің бәрі бар. Өздігінен қосылып өшетін газ плита, денде мұздататын тоңазытқыш, қысқа толқынды смарт технологияның түр-түрімен нысан толықтай жабдықталған. Мына құрал жабдықтарды алдық, бүгінгі күнге бәрі осы жеткізілді колледжге. Бәрі орнында тұр, монтаж жасалынды. Енді біз осы тамақтану саласына мамандар дайындаймыз. Мысалы, олар жұмыс орнына барғанда ертең тамақтандыру ұйымдарында тұрған осы құрал жабдықтарға сәйкес. Барған күннен бастап сол құрал жабдықтарда жұмыс жасай береді. Бұл колледж кәсіби ұйыммен арнайы әлеуметтік келісімге келіпті. Мақсаты дәл осы оқу орнынан білім алғандарды жұмыспен қамту. Сондай-ақ Қазақстан бас аспаздары ассоциациясының маманы студенттерді даярлайды. Олардың әлемдік деңгейде түрлі чемпионаттарға қатысуына жол ашады. Очень высокотехнологичное оборудование. Өте жоғары сапалы құралдар. Мен Талдықорған сервис және технология колледжімен студенттерін құттықтаймын. Бұл заманауи технология білімгерлер мүмкіндігін еселейді. Алдағы уақытта түрлі чемпионаттарда олардың жеңімпаз атануына сеп болады деп ойлаймын.
1 миллиард 600 миллион. Бұл жас маман жобасы аясында республикалық бюджеттен бөлінген қаржы. Қаражат 5 колледждің материалды техникалық базасының жабдықталуына жұмсалған. Тағы облыстық бюджеттен 80,8 миллион теңге бөлінді. Бұл қаражатқа шеберханалар қайта қалпына келтіріліп, қондырғыға қажетті жиһаздар сатып алыныпты. Керемет осындай дүниелер міне алынды. Біз жұмыстарды жабдықтау процесінің үстіндеміз. Демек, биылғы оқу жылында біздің студенттеріміз осы алған құрылғыларды пайдалана отырып, өздері жан-жақты практикадан өтетін болады. Биылғы жылы біздің облысымыздағы осы жас маман жобасына 5 колледж енгізілген болса, келесі жылға 6 колледж енгізіліп отыр. Меруерт Қыдырбайқызы, Шайх Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Көп көмегі тиді. Республикалық харекет қайырымдылық қоры талдықорғандық 7 баланың анасына баспана кілтін табыс етті. Көп жылдар өзгенің босағасын паналап келген Райхан Момбекованың шаңырақты болуына Жетісу телеарнасының ұжымы да себепкер болды. Айлығым бұл 5 балама тамағына да, киіміне де барлығына жетпейді. Осы бір бөлме тар, үйіміз болса екен деп армандаймыз. Бұл Райхан Мұмбекованың дәл бір жыл бұрын арна тілшілеріне берген сұхбаты. Тұрмыс тауқыметін тартып, балаларын жалғыз асырап отырған ана баспана жоғын айтып, арнамыздан көмек сұраған болатын. Сюжет арқылы жомарт жандар батыр анаға барынша қолдау көрсетті. Бірі пәтер ақысын төлесе, екіншісі азық-түлікпен қамтамасыз етті. Өйткені талдықорғандағы саябақтардың бірінде жұмыс істейтін ананың жалақысы күндегі ішім-жемнен артылмайды. Ал балалардың әкесі алиментті уақытылы төлемейді. Десе де әріптестеріміздің түрткі болуымен жалғыздың үні қарекет қоры өкілдеріне жетті. Бейжей қарамады. Бірігіп тосынан ана арманын орындады. Үш бөлмелі пәтердің кілтін табыс етті. Кезінде диресіне чешен күркөсін жайып жіберіп, аяғын көсіліп жіберіп, өз үймелің төсегім деп жатқан екен сол сияқты. Сол диресіне чешен айтқандай, құтты болсын баспанан, көсіліп таса аяқты кереге келіп жат енді. Міне баспана. Тосын сый көп тостырды. Баспана кезегіне Момбекова 4 жыл бұрын тұрған. Халық қолда паз уақыт ішінде баспаналы боларын білмедім. Әлі де сенелар емеспін дейді көз жасына ерік берген ана. Талай жыл өзгенің босағасын жағалап, пәтер тауқыметін әбден тартқан. Енді ол күндер артта қалды. Бауырындағы 5 баласымен жаңа қонысқа кірмек. Жетісу каналымен түсіріп, үйімді де бәрін балашағанды. Содан бері қарай маған көп көмек болды. Бүгін міне тілшілердің арқасында мен осында жетістікке жеттім. Қарекет қорына рахмет осы үйді әпергеніне. Бұл қарекет қайырымдылық қоры арқылы жетісулықтарға табысталған 18-ші үй. Бұған дейін ұйым еліміз бойынша 275 мұқтаж жанды баспаналы еткен. Басшылық таңдап осы отбасы мұқтажырақ осыған беру керек деген шешім қабылдап, одан кейін барып біз ол отбасына үйді іздестіреміз. Райхан апайды біз Жетісу телеарнасының тілшісі Елдана бізге телефон номерін беріп, осы кісіге хабарлассаңызшы деп сұрап, хабарласып түсіріп, ол кісінің барлық жағдайын көріп, құжаттарын тексеріп, шынымен де баспанаға мұқтаж отбасы екенін шешім қабылданып, осы бүгінгі баспана беріліп отыр. Қарекет қайырымдылық қорының 1000 теңгеге баспана бағдарламасы арқылы бүкіл қазақ халқынан жиналған қаражатқа алынып отыр. Қазіргі таңда қарекетке 15 жетісулық мұқтаж отбасылардың тізімі жіберілді. Қыркүйекте қор 15 күнде 30 баспана атты бағдарламаны іске қоспақ. Аясында облыстың 2 тұрғыны жаңа қонысқа ие болмақ. Амина Құдайберген, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жағымды жаңалық, Талдықорғанда тағы да бір жаңа мешіт салынып жатыр. Аса ауқымды, бір мезетте 3000 адам құлшылық ете алады. Және бір ерекшелігі қала бойынша 7-ші мешіт. Облыс орталығына кіре берісте әрі бері ағылған жұрттың жүрегіне иман үйіріп, мен мұндалап тұр. Құрылысы аяқталуға жақын. Бұл мешіттің құрылысы 2 жыл бұрын басталған, қазан айында қолданысқа берілмек. Аумағы 50 сотық, 3 бөлікке бөлінген. Негізгі құлшылық орны неке қияр нысан мен имам офисі сындылар. Келбеті келіскен діни ғимараттың қос мұнарасының биіктігі 40, ал күмбезінікі 12 метр. Проектіде негізі мұнарамыз 56 метр болған, бірақ ол талдықорғанның желі өте күшті болғандықтан кішкене қысқартуға дұрыс
тура келді. Сонымен 40 метр қып жасадық. Сосын ең қиын болған жағдай бізде күмбез. Күмбезіміз 18 метр, жаңағы диаметрі, биіктігі 12 метрден тұрады. 16 тонна салма. Қазақстан бойынша 2 грамм болды оны көтеретін. Сол кезде қиналды. 2 күн дегенде зорға қойдық. Сол кезде кішкене қиындықтар болды. Мұнда күнделікті 50 адам құрылысты тоқтаусыз жүргізіп жатыр. Үш қабатқа бөлінген ғимараттың әрбір өрнегіне олар ерекше мән берген. Құрылысшылар нысан сызбасы Талдықорған келбетіне лайықталғанын айтады. Көп мешітте кездесті. Адам көп келген кезде ауа тұрып қалады да, ыстық жаздың күні. Сондықтан олар көтерілген кезде астына білінбейді. Салқын ауа астына болады. Вентиляция тартады. И дополнительный вентиляциялар бар. И канальный кондиционирование бар. Мына жақтан, мына жақтан салқын ауа істіге ұрады, ол түсіп. Бұның бәрін расчет істелінді, арнайы проектировщиктер бар. Кондиционированиені өлшейтін площадын алды, проектін алды, сонымен жететіні есептеді толығымен. Салиқалы ұрпақ қорының қолдауымен бой көтерген нысан шаһардағы ең ірі мешіттің бірі болады. Сыйымдылығы 3000 адамға шақталған. Айта кетейік, бұл діни мекеме Алматы облысында аталған қоғамдық қор қолдауымен салынған жалғыз ғибадат орны емес. Ақши ауылындағы мешітіміз ол 350 адамдық болған, ал Алматы қаласындағы мешіт ол 1000 адамдық болған. Ал мынау қазір Талдықорған өңіріндегі мешітіміз ол 3000 адамға арналған мешіт. Яғни өзіңіз мен көріп отырмын, мына жаңа үйлер салынып отқан жаңа мөлтек аудан екен. Сондықтан осы жаңа ауданға жаңа мешіт 3000 адам тура сай келеді деп ойлаймын. Біздің бұл бас шарамыздың мақсаты Қазақстан мұсылман діни басқармасымен бірігіп, діни ахуалдағы бір объектілерді толтыру. Мешіт медресе дегендей. Міне Аллаға шүкір, біздің әсем Талдықорғанымызға тағы да бір көрікті құлшылықтың орны, яғни Алла Тағаланың жер бетіндегі үйі, мешіт қатарға қосылмақ. Ел игіліне бермек болып жатқан салиқалы ұрпақ деген елімізде қор бар. Бұл салиқалы ұрпақтың Қазақстан бойынша бірнеше мешіттер салғандығы баршаға аян. Адамның жасаған әрбір жақсылығы ескерусіз қалмайды. Ал халықтың ыстық ықыласына бөлену игі амалдардың ең сауаптысы. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Атазаң мерейтойы құтты, ел тәуелсіздігі баянды болғай. Жексенбіде жүздескенше.